Солтүстік Қазақстандық бишілер тағы да биіктен көрінді. Арт-класс ұжымы Алматы қаласында өткен байқауда сәтті өнер көрсетті. Таланттар сайысында өнерпаздар қазылар алқасының назарына 6 би ұсынып, 6 бірдей бас жүлдені қанжығалады. Жас бишілерді жеңісімен біздің түсірілім тобы құттықтап қайтты. Арт ұжымы осыдан 6 жыл бұрын құрылыпты, алайда сахнаны бағындыруды жуырда ғана бастаған. Себебі классикалық билерді көрермендер назарына ұсыну үшін ұзақ уақыт жаттығып дайындалу қажет. Байқауда өнерпаздары Золушка, Жизель, Аққу көлі мен Қарша қыз басқа оқиға балет ертегісінен үзінді қойыпты. Был такой достаточно интересный конкурс. Байқау мүмкіндіктерімізді сынап, өзгелермен салыстыруда өте қызықты болды. Сайысқа кәсіби училище тәрбиеленушілері қатысқан жоқ. Біз сияқты әбесқой бишілер бақсынады. Бірақ қайсын алсаңда дайындықтары, шеберліктері жоғары деңгейде. Арт-класс шеберханасы тәрбиеленушілерінің жасы әртүрлі, 8-ден 17-ге дейін. Барлық көрсеткен нөмірлер үшін өнерпаздар бас жүлдені жеңіп алған. Біз гран-при алатынымызға сенімді болдық дейді бишілер, себебі тынымсыз еңбектеніп, сайысқа ұзақ уақыт дайындалыпты. Жеңістің тәтті дәмін сезгендердің бірі 8 жасар Рамина. Жеткіншек балетпен небәрі 3 жыл айналысып келеді. Я выступаю. Сахна ортасына шығып билеген кезде керемет сезімге бөлінімін. Көрермендердің ықыласын сезінген ұнайды. Сондықтан мүлдім қобалжыған жоқпын. Байқауға қатысқан ұнады. Байқауға республикамыздың жер-жерінен ондаған тәжірибелі ұжым қатысыпты. Қазылар алқасы барлығы 80 биге өздерінің бағасын берген. Солтүстік қазақстандық жас бишілерді мамандар нағыз әртістер деп таныпты. Жас өнерпаздар мұнымен тоқтап қалмақ емес. Бишілер өңір намысын халықаралық фестиваль мен байқауларда қорғап, биік шыңдарды бағындыруды жоспарлап отыр. Эльмира Сыдуақасова, Диана Салихова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.